Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Жыл соңына дейін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының валюталық үлес активтері 23%-ға жетеді. Қазір бұл көрсеткіш 20.7%-ға тең. Қор өкілдері оны ұлғайту арқылы әртараптандыру ісін жүзеге асыруға ниетті. Жалпы қаңтар-қыркүйек айларының аралығында төл валютада сақталған зейнетақы активтері 5.53 трлн теңгені құрады. Ал ақшасына негізделген жинақтардың мөлшері 1.304 трлн теңгеге пара-пар. Сондай-ақ өзге валютадағы активтер 44.600 млн теңгеге жуықтады. Сөйтіп қордың жалпы көлемі 6.503 трлн теңге. Батыс Еуропа, Батыс Қытай транзиттік жолының құрылысы аяқталуға жақын. Жібек жолын жаңғыртқан көлік дәлізін салуға алғаш болып Қызылорда облысы кірісті. Жоба аясында аймақта 16.000-нен астам жұмыс орны ашылды. Жалпы көлемі 2787 шақырымға созылған күре жолдың сыр өңіріне тиесілі 812 шақырымы таяуда толық пайдалануға беріледі. Қазіргі таңда халықаралық магистральдың аймақтағы транзиттік бөлігі 99%-ға дайын. Жол бойында 48 көпір, 14 жол айрығы мен 83 мал өткелі салынды. Айта кетейік, Қытайдан жолданған жүк Батыс Еуропаға теңіз арқылы 40 күнде жеткізіледі. Көлік дәлізі толық пайдалануға берілген соң бұл уақыт 10 күнге қысқарады. Сөйтіп 2020 жылға қарай арадағы алыс-беріс 40 миллион тоннаға жетеді деген жоспары бар. Аластанадағы Экспо қалашығының 5 бірдей павильоны мен пәтерлері пайдалануға беруге дайын тұр. Бұл жұмыс жалпы сомасы 492 миллиард теңгеге орындалды. Көрме алаңдары ресми түрде Қытай, Франция, Германия, Венгрия және Түркияға табысталды. Көрменің 5 бірдей негізгі нысандарының құрылысы аяқталды. Халықаралық павильондар, 1374 орынға арналған қалашық, кеңсе, ішкі істер бөлімінің ғимараты және энергияны зерттеу орталығы салынды. Олардың жалпы көлемі 482 000 шаршы метрді құрайды. Венгрияның көрме алаңы 411.9 шаршы метрге жуықтаса, Германияның павильоны 1249.5 шаршы метрге жетеді. Францияға тиесілі бұл аумақ 1069.1 шаршы метрге тең. Қытайға 1000 шаршы метр павильон бұйырды. Қалған нысандар бойынша құрылыс кестеге сай жүріп жатыр. Бұл іске 14.000-нен астам адам жұмылды деп мәлімдеді Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басшысы Ахметжан Есімов. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.